Жарысқа қатысушылардың бірі Әсел, ол Акорн тобының мүшесі. Бүгінгі жарысқа маусым айынан бастап дайындалыпты. Оның айтуынша табиғат аясында сайысқа түскендіктен ерекше күйге бөленіп, женіске деген құлшынысы арта түскен. Почти каждый год ездим на соревнования. Біз жылда осындай жарыстарға қатысамыз, ал бүгінгі жарыстың бас ерекшелігі тау төсінде өткізілуінде. Ұйымдастырушыларға рахмет, бізге осындай керемет демалыс сыйлаған үшін. Кіші олимпиадалық ойын болып саналатын бәсекеде балғындар спорттың 6 түрі бойынша сайысты. Медеу ауданына қарасты 5 мектептен 35 оқушы қатысып, шеберліктерін бөренеден өту, арнайы жасалған жолдардағы кедергілерден уақытқа жүгіріп, өту сынды ойын түрлерінен бақтарын сынады. Мақсатымыз балалардың жазғы демалысын ұйымдастыру, маңызды және өздеріне ыңғайлы өту, бірден екіншіден жаңағы салауатты өмірді насихаттау мақсаты. Сосын балалардың енді жазғы каникулда, жазғы демалыста тиімді өтуіне ықпал етеді деп ойлаймын. Табиғат аясында ұйымдастырылған жарыс аудан оқушылары мен мұғалімдері үшін үлкен демалыс болып, осындай шараларды жыл сайын өткізіп, жастарды спортқа баулу қажет дейді мамандар. Таңшолпан Шамбай, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.